Банкротствоға кез келген адам, қарапайым адам үйреніп тапсыруына болады ма? Мен олай ойламаймын. Неліктен? Кезінде 42.500 теңгені еске түсіріңіз, иә? 42.500 теңгені прям қанша адам мына жерде тапсыра алмайды, тіпті карантинге қарамастан банктердің алдында отырды, айбын-чыты түсінбей жатты, иә? А банкротство одан әлдеқайда күрделі. Оның үстіне есіңізде болса, именно 42.500 теңгеге қалай тапсыру керек туралы мен прям видео инструкция түсіріп тегін таратқан болатынбыз, иә? Сондықтан мұны кез келген адам тапсыра алады деп айта алмаймын. Оның үстіне қарапайым мысал тағы бір, ЕГОВтан справка алу, екінің бірінің қолынан келмейді. АСП-ға құжат тапсыру үшін біз көбіне специалистердің көмегіне жүгінеміз. Сәйкесінше банкротствоға құжат тапсыру үшін әрине бізде банкротный специалистердің көмегіне жүгінетін болады. Егер сіз осы банкротствоны үйреніп, банкротство бойынша өзгелерге кеңес беріп, көмектесіп, табыс тапқыңыз келсе, банкротство туралы эфирге келіңіз. Сол эфирде мен банкротный специалистерді оқытатын тереңдетілген курсқа үлкен жеңілдік жасайтын боламын. Осыған дейін мен